Жемре ауруханада жатып есін жияды. Есін жиып қашпақшы болады. Бірақ полицейлер күзетіп тұрады. Содан полицейдің кеткенін аңдып отырып қашып шығады. Суна ауруханадан қашады. Таждың үйінде тығылып отырады. Әмірге видео қоңыраумен хабарласып, мені іздемеңдер деп айтады. Әмір мен анасы уайымдап, қайдан іздерін білмей дал болады. Райхан видеоны көріп отырып, артындағы картинаға көзі түседі. Бұл картинаны кімнің үйінен көрдім деп ақыры есіне түсіреді. Содан Таждың үйіне барады. Сунамен біраз сөйлеседі. Суна үйдегілерге айтпашы деп өтініш айтады. Райхан Әмірге Сунамен кездескенін, жағдайы жақсы екенін айтады. Сунаның өтінішімен қайда екенін айта алмаймын дейді. Жемре көшеде келе жатыр. Райхан мен Әмір сыртта әткеншекте отырады. Жемре қарап тұрады. Бір күні Суна мен Таж көлікке отырып бір жерге бармақ болады. Таж бір затын ұмытып түсіп кетеді. Көлікке Жемре келіп отырады. Содан жүріп кетеді. Суна не істерін білмей қалады. Оны Таж көріп жүгіреді. Жемре көлікті тоқтатып Сунаға сөйлей бермеші деп ұрсады. Сол кезде алдына Таж келіп тұрады. Жемре оны көріп газды басады да Тажды соғып өтеді. Суна ойбайлап жылап отырады. Тажды біреулер ауруханаға апарады. Жемре Сунаны бір ескі үйге әкеледі. Отырғызып қояды. Суна жылап отыр. Жемре өзімен өзі сөйлесіп бір түрлі болып отырады. Суна Жемрені алдаусыратпақ болады. Анам кеткенде менің ең жақын адамым сен болдың ғой деп сөйлеп отырады. Жемре ұрсып, мен Әмірге жақын болу үшін жүрдім деп ұрсады. Және кезінде дәрілерді ауыстырғанда айтып береді. Суна, Райхан дұрыс айтқан екен ғой деп жылап отырады. Райхан Сунаға хабарласып ала алмайды. Тажға хабарласады. Медбике алып, оның ауруханада жатқанын айтады. Райхан жүгіріп Әмірге келіп айтады. Оны естіген Жавидан Райханға, сен Сунаның бөтен бір жүргізушінің үйінде екенін біліп, бізге айтпадың, ниетің қандай жаман еді деп айқайлайды. Әмір анасын тоқтатып, Райханды ертіп ауруханаға келеді. Тажға кіреді. Таж айтып береді. Әмірге Жемре хабарласып, Сунаның жағдайы жақсы деп қойып қояды. Жавидан үйінде қызын ойлап талып жатыр. Әмір полицейлермен хабарласып тұр. Жемре Әмірге тағы хабарласады. Полицияға хабарласпай, Райхан екеуің мен айтқан жерге келесіңдер дейді. Жемре Сунаның қолын байлап қояды. Қазір Әмір мен Райхан келеді. Мен оларды өлтіремін дейді. Содан Әмірлер сол жерге келеді. Екеуі ішке кіріп бөлмелерді аралай бастайды. Бір кезде Жемре кіріп есікті іштен құлыптап қояды. Кілтті сыртқа лақтырып жібереді. Бәріміз осы жерде өлеміз деп бензин шаша бастайды. Әмір кедергі жасағысы келеді. Жемре отық жағып тұрады. Әмірге, неше жылдан бері жанында жүрген мені ұмытып, мына Ауылбайға ғашық болдың деп сөйлеп тұрады. Содан Жемре отты жерге тастайды. Әмір Жемрені итеріп жібереді. Жемре талып қалады. Өрт болады. Әмір өртті сөндіреді. Бірақ бөлме түтеп кетеді. Екеуі шыға алмай түтінге тұншығып отырады. Суна әрең дегенде қолын шешіп сыртқа еңбектеп шығады. Аға деп айқайлайды. Әмір Сунаның дауысын естіп айқайлайды. Бірақ Әмірлер екінші этажда болады. Суна жоғары шыға алмай қиналады. Әмір айқайлап, Суна кілт сыртта жатыр, бізге әпер деп айқайлайды. Суна қиналып жоғары шыға алмай жатады. Әмір мен Райхан айқайлап, Суна тырысып көрші, сенің қолыңнан келеді деп айқай салады. Суна тырмыстанып жоғары көтеріледі. Аяғынан тұра бастайды. Кілтті ішке итеріп жібереді. Әмір есікті ашып шығады. Райханды алып шығады. Содан Жемрені де сыртқа алып шығады. Сунаның тұрғанын көріп қуанады. Жемре есін жинап қашпақшы болады. Бірақ Әмір оны ұстап алып, полицияға хабарласады. Содан полицейлер келіп Жемрені алып кетеді. Әмірлер сыртта тұр. Сунаны ауруханаға әкеп жатқызады. Суна аяғынан тұрғанына қуанып отырады. Әмірлер үйлеріне келеді. Жавидан Сунаны тапқанына қуанады. Жемрені психикалық ауруханаға жатқызғанын айтады. Жавидан іштей қорқып отырады. Ертеңіне Әмір Сунаны үйіне әкеледі. Барлығы сырттан күтіп алады. Суна көліктен өз аяғымен түседі. Барлығы аңтарылып қарап қалады. Жавидан қуанып құшақтайды. Суна таяқпен жүріп жүреді. Жавидан Жемре жатқан палатаға кіреді. Жемре оянып тұрады.
Жәвидан, бұрынғыны ұмытайық, бәрі артта қалсын, ешкімге ештеңе айтпашы, мен саған көмектесемін деп жалынғандай болады. Жемре күле бастайды. Содан Жәвиданды былай итеріп, шифонерді есік жаққа құлатып жібереді. Содан Жәвиданға бас салады. Маған көмектесің бе, саған қалай сенемін, жалмауыз деп ұра бастайды. Жәвидан ойбайлап көмектесіңдер деп қашпақ болады. Бірақ шифонерді қозғалта алмайды. Өлтіремін деп мойнынан қылқындырады. Жерге жатқызып қылқындырып жатқанда Жәвидан талып қалады. Сыртта медбикелер келіп есікті аша алмай тұрады. Жемре Жәвиданды өлтірдім деп ойлайды. Сен өлдің, тозаққа кеттің, сенің орның тозақ деп айтып отырады. Дәрігерлер кіріп Жемрені ұстайды. Жәвиданның есін жинатады. Жәвидан ойбайлап, мынау мені өлтірмекші болды, бұл жынды деп жыламсырайды. Мен өтірік талып қалдым, әйтпесе өлтіретін еді деп айтады. Жемре оны естіп ашуланады. Кейін Жемреден полицейлер жауап алады. Жәвидан сыртта уайымдап жүреді. Жемрені алып шығады. Жемре Жәвиданға қарап күле береді. Сенде істегеніңе жауап бересің дейді. Әмірдің адвокаты Әмірге келіп айтады. Әмір анасына ұрсады. Жемре екеуің істепсіңдер деп ұрсады. Жәвидан мойындамайды. Ол жынды әдейі бізді ұрыстырып отыр деп жыламсырайды. Әмір анасына сенеді. Кейін Жәвидан бір дәрігермен келісіп ақша беріп Жемреге электрошок жаса дейді. Барлығын ұмыттыру үшін Жемреге электрошок жасайды. Райханның 4 жасар кезінде жоғалып кеткен сіңісі болады. Әмір детектив жалдап сіңісін табады. Аты Гүлсім болады. Хикмет Райхан мен Гүлсімге бірдей білезік сыйлайды. Әмір Гүлсімнің үйіне келіп сөйлеседі. Сол білезікті көреді. Гүлсім ұрсып, менің ешкімім жоқ деп ұрсып Әмірді қуып жібереді. Әмір Райханға келіп айтады. Екеуі Гүлсімнің ауданына келе. Сыртынан біраз қарап тұрады. Содан Райхан артынан үйіне келеді. Сіңілім деп Райхан сөйлеспек болады. Гүлсім, кет, менің әпкем жоқ деп ұрсады. Райхан құлағының артындағы қалың көреді. Сіңілісі екеніне көзі жетіп қуанып құшақтайды. Гүлсім итеріп, ұрсып есігін жауып қояды. Райхан жылап қалады. Бұны естіген Жәвидан ашуға булығады. Бұның сіңісі баяғыда өліп қалған, ол алаяқ біреу шығар деп сөйлеп тұрады. Райхан сіңілісіне тағы барады. Сіңілісі біреулерден қашып жүреді. Ол адамдарға ақша қарыз екен. Әмір араласып Гүлсімді құтқарып қалады. Бұл жолы оны үйіне әкеледі. Үйіне әкеліп тамақтандырып таза киімдер беріп үйіне жайғастырады. Жәвидан жақтырмаған сияқты болып сөйлейді. Райхан, Әмір үшеуі Райханның ауылына ұшады. Ауылдарына барып Гүлсімге ауылын, үйін таныстырады. Ата-анасының басына барып Құран бағыштайды. Шын мәнінде бұл Райханның сіңілісі емес еді. Бұл қызды Жәвидан жалдаған. Жәвидан таласпен кездесіп бір қыз тауып бер дейді. Хикмет Райханның сіңілісін детектив жалдап іздеген деп бөлмеге қорап әкеліп қояды. Ішіне барлық мәліметті сәйкестендіріп салып қояды. Әмір сол қорап арқылы Гүлсімді тапқан. Жәвидан сол қызбен кездесіп сөйлеседі. Құлағының артына қал сызып қоюды ескертеді. Жәвиданның жоспары Гүлсім арқылы Әмір мен Райханның арасына от салу болады. Гүлсім Тархундардың үйінде тұратын болады.